2018 жылы бір жыл бойына 9100 адам ғана атаулы әлеуметтік көмек алған болатын. Жылда 9100 адам. Ал биылғы 5 айдың қорытындысы бойынша 32225 адамға атаулы әлеуметтік көмек тағайындалып отыр. Ал егер бұны қаражат түрімен айтатын болсақ, 2018 жылы бар болғаны бізде 469 миллион теңге атаулы әлеуметтік көмекке төленген болатын. Ал кеше мамыр айында ғана бір айда 733 миллион 600 мың теңге облыс бойынша атаулы әлеуметтік көмек тағайындалды. Облыстағы мұқтаж азаматтарға атаулы әлеуметтік көмек төлеуді барынша толық қамтамасыз етудің шаралары әлеуметтік қорғау органдары тарапынан, жұмыспен қамту орталықтары тарапынан жүзеге асырылып отыр деп айта аламын. С 1 апреля текущего года изменены критерии назначения адресной социальной помощи. До 1 апреля текущего года критерием назначения адресной социальной помощи была величина 50% от величины прожиточного минимума, а с 1 апреля этот уровень подняли до 70% от прожиточного минимума. Если в цифрах, то величина прожиточного минимума Мангостауской области составляет 33 553 тысячи тенге, а 70% от этого уровня это 23 487 тенге. То есть если средний душевой доход семьи, меньше 23 487 тенге, то эта семья претендует на получение адресной социальной помощи. Это первое изменение. Второе изменение. Сейчас оптимизированы документы, которые представляются для назначения адресной социальной помощи. Сейчас претендент на получение адресной социальной помощи, достаточно предъявления документа, удостоверяющего личность. На основании этого документа через информационную систему ЕГЭЛ подтягиваются все данные, которые необходимы для назначения адреса социальной помощи. Это и сведения о доходах, это полностью и пособия, все виды пособий, это алименты, это база Министерства здравоохранения, это база Министерства юстиции. Все данные сейчас подтягиваются через информационную систему ЕГЭЛ.